президенттің саясатына көз салсаң, бір ұстанымға беріктігі көрінеді. Елбасы өзгеріс желі соққанда қорған емес, желкен тұрғызады. Яғни қазіргі толқынның қауіптілігіне қарамастан, біз мінген кеме тек алға жүзуі керек дейді. Оның стратегиясы сызылған, жоспары жүйеленген, бағдары белгіленген. Бірақ кемедегінің жаны бір дегенде ақиқаттың барын айтады. Демек, жүрістің жылдамдауы ескек ұстаған әр азаматтың есебінен деген сөз. Ал елімізде 18 миллион адам бар, әр қайсысында бір ескек. Кім қалай есет? Мәселе сонда. Әсілі Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл ұстанымды өзімізге ғана емес, күллі әлемге ортақ етсем деген ниеті бар. Үшінші мыңжылдықтың ықтимал жауын ықтырудың амалы ықпалдасу деп жүргені де сондықтан. Алайда интеграция деген ойын да саясатта емес, ол өмір. Мәселен, Евразиялық экономикалық одақ ел экономикасын еселеудің жолы болса, ал ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы қоғам тыныштығын қамтамасыз етудің тетігі. Соңғы аталған ұйымның осы аптада отырысы өтті. Минскіде ұйымға мүше мемлекеттердің басшылары бас қосты. Бұл жолғы сессия мерейтойлық мәртебеге ие. Биыл ұжымдық қауіпсіздік жөніндегі шарттың бекітілгеніне 25 жыл. Президенттер ширек ғасырлық жұмысты бір шолып өтіп, алдағы жоспарды айқындады. Сонымен алтылық қандай мәселелерге алаңдаулы? Беларус Республикасында болып қайтқан тілшіміз тізгін ұстайды. Күндері Александр Лукашенконың резиденциясы мәртебелі меймандарға толды. Ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы кеңесінің сессиясы кезекті бас қосу емес мерейтойлық жиын. Биыл бірлестіктің құрылғанына 25 жыл толды. Сондықтан Беларусь елі бұл шараға тыңғылықты дайындалған. Президент Республики Казахстан Назарбаев Нұрсұлтан Абишевич. Нұрсұлтан Назарбаев сарайға табан тіреген алғашқы мейман. Александр Лукашенко әріптестерін ерекше ықыласпен қарсы алды. Елбасының ізін ала алты елдің көшбасшылары түгел жиналды. Жоғары деңгейдегі жиындар көпжақты байланыстарды бекемдеп қана қоймай, көкейкесті мәселелер бойынша пікір алысуға, тіпті шешуге ұйытқы болады. Жиын басталмай жатып көшбасшылардың бір-бірімен шүйіркелесуі сондықтан. Қазақстан, Ресей, Беларусь, Армения, Қырғызстан мен Тәжікстан көшбасшылары әуелі халықаралық және аймақтық қауіпсіздік жағдайын саралады. Алты елдің ұйқысы тыныш болуына осы ұйымда септігін тигізуде. Демек, міндетін абыроймен атқарып келеді. Десек те, көпшілік жаһан ахуалын алаңдайды. Дүниенің қай түкпірін алсаң да дүрбелең, шиеленіс, дағдарыс. Дені біздің аймақтан алыс емес, сондықтан ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымын толғандырмай қоймайды. Яғни күштерді ортақ мүддеге біріктіріп, қатерлердің алдын алу маңызды. Етек жайған терроризмнің өзі неге тұрарлық? Ұйымның соңғы жылдары қауіп-қатерлермен бірігіп күресуге бет бұруы содан. Астана ұстанымдарымен үндескен бұл жұмыс Минск төрағалығы кезінде ерекше қарқын алды. Ұжымдық қауіпсіздіктің құрметті мүшелері, Беларусь ұйым аясындағы белсенді өзара іс-қимылдың, оның қызметтің нәтижелілігін жан-жақты арттырудың, халықаралық аренадағы беделін нығайтудың жақтасы болып қала береді. Бұл жолғы сессия ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының дамуына жаңа серпін беріп, мәселелерді шешуге, жалпы қауіпсіздікті қамтамасыз етуге оң серпін беретініне сенімдімін. Қауіпсіздік ұйымы болған соң отырыс жабық есіктің арғы жағында өтері хақ. Бұл жолда солай. Дегенмен күн тәртібінде қаралған сұрақтар айдан анық. Барлығы 20-ға тарта мәселе. Оның ішінде Корей түбегіндегі ахуал, Ауғанстан мен Сирия жағдайы пысықталды. Барлық елдер Сирия шиеленісін реттеуде Астана процесінің маңыздылығы мен тиімділігін атап өтті. Көпшілік бұл алаңдағы жұмысты жалғастыруға ниетті. Мы подробно обсудили текущую ситуацию в мире, а также наметили меры по укреплению коллективной безопасности, рассмотрели повестку дня и выразили согласие по всем подготовленным документам. Казахстан поддерживает и готов подписать юбилейную декларацию, в которой отмечены наши совместные достижения за прошедший период, а также отражена точка зрения организации по актуальным вопросам безопасности. Сегодня мы примем соглашение в области обеспечения информационной безопасности, о чем мы поговорили сегодня подробно.
Все остальные документы, которые включены в повестку дня нынешней сессии, полностью поддерживаются казахстанской стороной. Так понимаю, что и все члены организации также поддерживают. Төрағалық тізгін Беларусьтен Қазақстанға берілді. Келесі жиын 2018 жылы Астанада өтпек. Өз кезегінде үйім қызметін ширатуға ұлы дала елі өзіндік үлесін қосуға дайын. Нұрсұлтан Назарбаев алдағы атқарылатын ауқымды жұмыстарды 5 бағытта тізіп берді. Первое. Расширение инструментов взаимодействия государств-членов ОДКВ в военной сфере. Второе. Организация практического военно-технического сотрудничества государств-членов ОДКВ. Третье. Участие ОДКБ в формировании международной системы глобальной по противодействию терроризму. Четвертое. Совместные методы реагирования государств-членов ОДКБ на угрозы кибербезопасности. Пятое. Повышение эффективности мер по противодействию незаконному обороту наркотиков. Выражаем надежду, что предложение наше найдут должную поддержку со стороны всех государств-членов организации, что будет обеспечивать их успешную совместно с вами реализацию. Саммит қорытындысы бойынша бірқатар стратегиялық шешімдер қабылданды. Тізімде мерейтойлық декларация мен Сирияға қатысты бірлескен мәлімдемелер бар. Қабылданған құжаттар бірлестіктің беделін нығайтуға, қызметін жетілдіруге бағытталған. Мемлекет басшылары бүгін 2025 жылға дейінгі ұжымдық қауіпсіздік стратегиясын іске асыру жөніндегі нақты шаралар жоспарын бекітті. Ол орта мерзімге арналған құжат. Бұл жоспар ұйым қызметінің негізгі бағыттарын айқындайды. Олардың бірі ақпараттық қауіпсіздік саласындағы ынтымақ. Бұдан бөлек мемлекеттер басшылары Таулы Қарабақ жағдайын реттеу жөніндегі Минск тобы мен Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының бітімгерлік бастамаларын қолдап бірлескен мәлімдеме қабылдады. Барлығы 21 құжат мақұлданды. Жалпы Астана аймақта тұрақтылық пен қауіпсіздікке жағдай жасаудың жақтасы, халықаралық құқық қағидаларын сақтай отырып, қауіп-қатерлермен бірлесіп күресуге үндейді. Сондықтан серіктестер алдағы жылы Астананың төрағалығы аясында бұл жұмыстарға ерекше екпін беріледі деген ниетте. Бағдат Бектұрғанқызы, Мұхтар Ыбырайым, Жұмағали Біргебаев, Айдос Ентебеков, жеті күн, Минск.